Израильдің Ливанға жасап жатқан шабуылдары күннен күнге үдеп барады. Бомбылаудың салдарынан бақылау өткізу бекеттері, құтқарушылар мен жедел жәрдем көліктері қирап, Шиленский қатысы жоқ бейбіт тұрғындар жапа шегіп жатыр. Осыған байланысты Ливан елі Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне тағы шағым түсірді. Соңғы рет Набатия қаласында мэрия ғимаратына шабуыл жасалып, бейбіт тұрғындар қаза тапқан еді. Бірақ еврей елі Хизбулла ұйымының қару-жарақ қоймасын нысанаға алғанын айтады. Ливан елі Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне бір айда осымен үшінші рет шағым түсірген.